Хабарымызды жалғастырамыз. Отандық өндіріс пен IT саласында мамандар қажет. Былтыр 19 мың жұмыс күшінің жетіспеушілігі байқалған. Сондықтан бұл салалардағы кадрлар шетелден тартылады. Олқылықтың орнын толтыру үшін техникалық мамандықтарға көбірек грант бөліп инженерлердің беделін арттыру керек дейді министрліктегілер. Толығырақ Бақыт Топтаеваның материалында. Отандық жоғарғы оқу орнын тәмамдаған түлектердің 70% мамандығы бойынша жұмысқа орналасады. Алайда дені әкімшілік саласын таңдағандықтан өндірістің көрігін қыздыратындар аз. Әсіресе инженерлік техникалық салада тапшылық қатты байқалады. Ресми статистиканы сөйлетер болсақ, былтыр жұмыссыздардың қатарында 238 мың адам болған. Оның ішіндегі дерлік 90%-ын НИТ санатындағы жастар, яғни мүлде оқу оқымайтын, еңбекке араласпайтын, кәсіптік білім алуға ұмтылмайтындар құрайды. Ал өндіріс саласында маман тапшы. Мұнда 19 мыңдай жұмысшының күші жетіспейді. Оның ішінде IT саласында жұмыс істеймін дегендерге 3 мыңға жуық ұсыныс бар. Өнеркәсіп саласында білікті кадрлер жетіспеушілігі байқалады. Бұл STEM бағыттағы мамандықтар болып табылады. Бұл инженерлер және тағы басқа техникалық қамтамасыз етуші кадрлар болып табылады. Бұл қазіргі уақытта жалпы білім беру жүйесінің техникалық бағдарға бұрылуы да оның себебі болып табылады. Ол жетіспеушілікті бір шешудің жолдары амалы ретінде, одан басқа жұмыс берушілер мен білім беру орындарының өзара әріптестіктерінің нәтижесінде проекттер бар. Бізде орташа білімді, орташа білікті мамандарды даярлау бойынша. Жас мамандар оқуын бітіріп жұмысқа тұрғанша кадр тапшылығын шетелдіктердің есебінен өтеуге тура келіп тұр. Жыл сайын Қазақстанға өзге елдерден 15 мың жұмысшы тартылады. Жалпы жыл сайын бізде 15 мыңдай шетел жұмыс күші кіргізіледі. Қазақстанға оның 2,5-3 мыңға жуығы өнеркәсіп саласында жұмыс істейді. Бұл әдеттегінше жартысынан көбі нақты техникалық мамандықтар, яғни құрылғыларда, сайттарда жұмыс істейтін адамдар болып табылады. Бүгінде елімізде 300 шетелдік IT компания ақпараттық технология саласында қызмет көрсетеді. Ондағылардың жұмысшылары шеттен алдырылатыны бесенеден белгілі. Десе де 1,5 мың қазақстандық бағдарлаушы сонда еңбек етіп жүр. Здесь даже другая проблема. Бұл жерде мәселе басқа. Шетелдік компания жергілікті мамандарды алғысы келмейді емес, жұмысқа тұрғызуға дайын, бірақ маман жоқ. Сондықтан мамандарымызды даярлаудың арнайы бағдарламасын аштық. Яғни олар жұмысқа тұрып, еңбек етіп, кейіннен өз компаниясын ашатындай деңгейге жетсе дейміз. Конечно, надо поднимать престиж. Әрине, инженерлік мамандықтардың беделін арттыру қажет. Олардың жалақысы жоғары болып, әлеуметтік қолдау көбірек көрсетілсе, онда жастар мамандық таңдағанда ойланар еді. Тұрақты жұмыс пен жоғары жалақы ынталандыратын еді. Кей сарапшының айтуынша, зейнет жасындағы мамандардың орнын басатын жұмысшының табылмау қаупі бар. Мұндайдың алдын алу үшін техникалық мамандықтарға көбірек грант бөлу қарастырылған. Былтыр 27 мың түлек жаратылыстану мамандығын тәмамдады. Оның 9 мыңы IT, ал 7 мыңы инженерлік сала мамандары. Алайда соның өзі нарықтағы кадр тапшылығын жоюға әзір жеткіліксіз болып тұр. Бақыт Топтаева, Диас Құланбаев, Руслан Алиев, хабар 24.